Kaspkerler azıq tülük kündelikti tırmızda paydalanılatın zattardan son gülgüdegi teknologiyalarga deyin halk nazarına ısındı. Almatıda Kazakstan'nın üzdük tavar öngörlük körme baykau ötti. Dasturlu şarağa 80'nin astam şağın jani orta biznes ökülü qatıstı. Бұл спорттық киімдерді мүмкіндігі шектеулі жандар тіккен, оларды жұмыспен қамтып отырған қоғамдық бірлестік өкілдерінің сөзінше өнім халықтың көңілінен шығары анық. Сапалар өте тамаша, бағаларда біздің халыққа өте тиімді. Ендігі мақсатымыз халықпен жаңағы частный заказдар дейді ғой, соларға жұмыс істесек деген ойымыз бар. Енді энергетикалық сусындарды мынадай сұйықтықтар алмастыруы мүмкін. Бұл жас бидайдың сығындысы. Бұны өндіретін кәсіпкерлердің сөзінше, сұйықтық жүрек пен бауырдың жұмысын жақсартып, шаштың түсуін тежейді. Сондай-ақ, терідегі қара дақтардан арылуға мүмкіндік береді. Одан бөлек кәсіпкерлер гидропоника әдісі арқылы микрокөкөністер өсіреді. Әзірге тауарға мейрамханалардан ғана сұраныс бар. Біздің басты мақсатымыз халық арасында салауатты өмір салтын насихаттау. Бұл көкөністер ағзаға өте пайдалы. Қазір адамдар келіп, қызығып көріп жатыр. Көрме байқау өндірістік мақсаттағы үздік тауарлар, үздік азық-түлік тауарлары және халыққа арналған үздік тауарлар сынды үш аталым бойынша өтті. Бұның маңызы өте зор, өйткені кәсіпкерлікті және өндірісті қазақстандық кәсіпкерлерді көрсету осы біздегі өндірістің бар екендігін және оның сапалы екендігін біз халыққа жеткізу керекпіз. Байқау нәтижесі бойынша 9 компанияның тауары үздік атанды. Енді олар республикалық кезеңге аттанады. Ел көлемінде өнімі мойындалған кәсіпорындарға ақшалай сыйлықтар табысталып, президент өз қолымен марапаттайды. Одан бөлек алдағы 4 жылда өнімін Қазақстанның үздік тауары белгісімен саудалау мүмкіндігіне ие болады. Алматыдан Нұрсұлтан Тілектес, Ерболат Қуаныш, Қазақстан ұлттық арнасы.